Елімізде ағза трансплантациясын күткен науқастардың 70% кезегі жетпей өмірден өтеді. Себебі донор тапшы. Жыл сайын күту парағында тұрған 4000 адамның бар болғаны 100-ге жоғына операция жасалады. Сонда қалған жан қайтпек. Мәселені шешудің жолы бар ма? Әріптесім Ақбота Базарбай тарқатады. Елімізде бір ғана бүйрекке зәру 3000-нан астам науқас бар. Оның барлығы уақытша ем алып жүр. Ал күту парағына енгізілмегендерді қоссаңыз, онда бүйрек ауыстыруға мұқтаждар саны 8000-ға жуықтайды. Осы аурумен ауырғаныма бір жылдан аса уақыт болды. 2022 жылы бұл ауру барлығын өзімді сезініп, өзіміздің Шымкентте нелерді дауалам жүрдім больницаларда. Хуснединнің дертіне жары дауа болды. Дәрігерлер анализдермен түрлі тексерулерден кейін ерлі зайыптылардың ағзасы барлық критерийлер бойынша бір-біріне сәйкес келетіндігін анықтаған. Мен бұлтырдан әрекет жасадым, барлық анализдерін тапсырып, жақсы шықты. Сол өзім берсем, келешекте балдарымыз әлі жас. Жақсы болып емделіп кетсе, балаларын қызығын екеуміз бірге көрсек деген. Бір өзім қалып. Қалуда не өзім ойыма жеткізе алмаймын. Бөгденің бүйрегін ағза қабылдамай қоюы да мүмкін. Сол үшін науқасқа алдымен иммуносупрессивті дәрі-дәрмектер беріледі. Бөтен органды танып қоймас үшін адамның иммунды жүйесін дәрі-дәрмекпен әлсіретеді. Ал операциядан кейін олар толық дені сау адам болып оянады. Жансәулеге туған ағасы донор болған. Қазір екеуінің де жағдайы жақсы. Отаға дейінгі жағдайым өтсе менің халім нашар болды. Высокое давление, повышенное вот постоянно, головная боль, отек, постоянно рвота, тошнота, көп жүре алмайсыз, бір кісінің көмегімен жүресіз постоянно. Отадан кейін тәтті, Аллаға шүкір бәрі жақсы иә. Көп елде ағзаны алып сатуға жол бермеу үшін туыстық және мәйіттік операцияларға ғана рұқсат етілген. Оның өзінде арнайы комиссия тексеріп барып шешім шығарады. Бізде де солай. Алайда мәйіттік трансплантацияға менталитет жол бермей келеді. Былтыр елімізде 162 операция туыстас донордан жасалса, 7-і ғана мәйіттік. Көп сөйлейді, мысалы, қан толы сай келсе болды, донор бола береді деп. Жоқ, ол жағынан тереңдетілген тексерістер өтіледі. Тек қана қан тобына қарамай, бұл жердегі ғана донор мен реципиенттің ашылы гистосовместимость, яғни тіндік сәйкестігін тексереміз. Ол ең басты анализдердің бірі болып табылады. Бана ашылы гистосовместимость дегеніміз, өйткені ол банаға салған органның өміршеңдігіне қарайды. Яғни өміршеңдігі соған бағана гистосовместимостьке байланысты. Ел медицинасының әлеуеті бүйрек, бауыр, жүрек, өкпе, ұйқы безі, көздің мөлдір қабаты, сүйек кемігінің трансплантациясын жасауға қауқарлы. Операцияға дейінгі және кейінгі жәрдемнің барлығы тегін көрсетіледі. Ақбота Базарбай, Самат Орынбаев, Астана Таймс.